Кім жақсы жаман ғибадат қылып жүрсе, оны ол ғибадаттан тыюға аузымен бармайды. Әйтеуір жақсылыққа қылған ниеттің жамандығы жоқ қой дейміз. Ләкин сондай адамдар толымды ғибадатқа ғылымы жетсе де қылса екен. Бірақ оның екі шарты бар, соны білсе екен. Әуелі иманның иқтиқадын мәхкемлемек керек. Екінші, үйреніп жеткенше осы да болады ғой демей үйрене берсе керек. Кім үйреніп жетпей жатып үйренгенін қойса, оны Құдай ұрды, ғибадаты ғибадат болмайды. Ләкин кім иманның неше нәрсе бірлән кәмәләт табатұғынын білмей, қанша жерден бұзылатындығын білмей, басқа шалма орап, бірадар атын көтеріп, оразашыл, намазшыл болып жүргені көңілге қалың бермей тұрып, жыртысын салғанға ұқсайды. Күзетшісіз, ескерусіз иман тұрмайды. Ықыласыменен өзі аңдып, шын діни шыншылдап, жаны ашып тұрмаса, салғырттың иманы бар деп болмайды.